Видео басталмастан бұрын мен сендерден алдын ала кешірім сұрағым келеді. Өйткені сендердің көріп жүрген көздерің бұрын соңды болмаған өте жаман видеоны көреді. Так, ойынның аты Ragdoll Sandbox Fall Simulator. BIOS. Так, continue. Так, бізде таңдау шықты. Вау! Маған бірінші күнге мына ойын Orange дейтін не мынау? Бірдеңе берді. Одан кейін ертең кірсем мынандай береді екен, сосын мынандай, сосын мынандай, сосын немене мынау? Не Игра кальмара емес, не басқасы емес. Титан! Мә, Титан неғып жүр? Так, менде уже реклама шығып тұр. Келесіне өту үшін маған видео көру керек екен, ал мен видео көргім келмейді. Жай ғана ойынға кіргім келеді. X. Тағы да 2900 теңге. Егер де сіз мынандай персонаждар керек, мынандай персонаж керек болатын болса, онда бар болғаны 2390 теңге төлесеңіз жеткілікті. О! Так, бізде менюде қыз күтіп алды. Негізінде киберпанк ойынымен салыстырғанда әлсіз екен десең. Так, skins. О, скиндер бар екен. Так, қандай скиндер бар екен? Бізде мынау қандай аниме? Мынау мен аниме көрмеймін, аниме көретін болсаңдар, комментарийға жазып кетіңіздер. Мынау аниме ма, қандай персонаж мынау, білмей тұрмын. Мынаны білемін, мынау Игра кальмарадағы құпия адам. Мынау да киімі Игра кальмара. Мынау да Игра кальмара. Мынау да, мынау кім еді? Мынау бір сарабы головы. О, па па папин па, папит папитті папит адам бар ғой мына. Папитті басы қылып алыпты, прикинь. Мынау не еді, бір сорви голова ма, сондай еді мынау. Так, мынау, мыналарды танымадым. Мынау не? О, Росомаха, Капитан Америка. Мен ойынның бетінде тұрмын. Ойынның бастала салуы уже ұнап тұрған жоқ. Жоғары жақтағы реклама не? Поиск квартиры начинается в Яндексе. Маған квартира керек емес, мен ойын ойнағым келеді. Так, settings. Так, settings кірмейміз, ал ендеше көптен күткен Play. Мен негізі қорқып тұрмын қатты. А, жоқ, әлі емес екен, әлі емес екен. Так, Skins Room, Ditch Road, Stairs. Так, мен ешқайсысын түсініп тұрған жоқпын. Мен не істейтінімді де түсініп тұрған жоқпын бұл ойында, сондықтан давай біріншісін. Мынау не тағы? Skins Room Default. Load. Load дейтін загрузка. Все, кетті. Ей! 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 Реклама! О, ойын басталды. Мә саған. Мен қыздың персонажымын. Мә, ана ойын қатып жатыр ғой, мен Ей! Ай, дей ма? Да, достар, мен қазір ойындамын. Мә саған. Так, мынау жүре ма? Ей, жүр. Алло, аниме, жүр. Ойбай. Қараңдар. Мынандай дауыс шығады, прикинь. Маған керек емес, бір жұлдыз. Болды, X. Қалай шығады мынадан? Жүреміз алдыға. Мынаны қараңдар. Мә саған. Ема, біз каратист болады екенбіз. Бірақ ойынның мақсаты не, мен соны түсінбей тұрмын. Ух, ема, мында персонаж. Анау не айналып тұрған? Ө, бүйтіп көтеріп алуға болады екен. А, құтқарыңдар мені деп отыр анау. Давай, мына. Мына жаққа не қыламыз? Бірақ менің ойымша Free Fire'дан күшті сияқты. Так, не істейді екенбіз? А, прикинь, бізде пистолет бар. Мә, оның не бәрі, бәрі бар ғой менде. Ка, мында жүріп көрейінші. Мен әлі түсініп тұрған жоқпын. Мында бір динозавр. Ха, Игра кальмараның алдында динозавр тұр. Мә. Мә. Ха, сірімтік, ұсталдың ба? Мә саған, мә саған. Сен қаншама адамның нервына қайта қайнаттың уже. Давай, мына жаққа тастап жіберейік зынданға. У! Мынау қызымыз кішкене ыңқылдайды екен. Ыңқылбек деген палуан. Ей! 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 Тентек болған ба? Тентек болғаны бар енді. Не мынау? Реклама! Құрметті көрермендер, мен ойынды ойнап жатырмын дәл қазір. Ойын не түсінік, не туралы екенін біліп те тұрған жоқпын. Тіпті түсініксіз десек болады. Өйткені білмеймін, мына қараңдаршы, мына жерде «Игра кальмараны» қойып тастаған. Жарайды, мейлі ғой. Анау не, аяқ киім айналып тұрған, ол мейлі, жарайды. Анау не, бәрі бір красота үшін қосылған сияқты да. Жарайды, ол мейлі. Анау не? Не, біз өлмейміз мында? Ойбай, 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 ыңқылдайды ғой еще. А, өліп қалды. Так, мында не бар? Макс Скейл. Ө, реклама. О, боулинг. Ойбай, мә саған, мә саған, ема, мә, ема, ракета ұшып кетті ғой. Мә, человек паук, человек тауық, мә. Уә! О, туалет. Туалетке құлаймыз. Кет, қалай құлаймыз? Туалет. Мә саған. Болды, кір. Шығай. Мә, мынаның астына кіріп кеттім мен. Ей, шығай. Не істеп жатырмын мен? Айналып. Не, короче, достар, мына ойынды ойнамаңыздар. Реклама, реклама, реклама. Бүгін біз осындай ойын ойнадық. Және осындай ойын ойнағанымызға кешірім өтінемін. Өтінемін, егер де сіздерде осы ойынның обложкасы шығып қалатын болса, Play Marketте немесе App Store'да, сол кезде сіздер X-ті басып шығып кетіңіздер. Немесе удалить етпеңіздер. Бұл видео сіздерді онша емес ойындардан құтқару үшін арналған. Сондықтан аман сау болыңыздар. Қыр басқа 150 мегабайтымды алып кетей. Мусор.